Саламатсыз ба, урматтуу Тилектес Исабайұлы, конактар, устаздар жана да белсенді студенттер. Мен агробиология жана фитосанитария факультетинин 2-курс студенти, студенттік декан Матулова Алтынай. Ауыл шаруашылығы республикамыздын экономикасын 40% алып жаткан белгилер. Осы орайда Казак Улттук Аграрлык Университети ауыл шаруашылык жылындардын кара шаңырагы болгондуктан, елімізде біздің университетіміздің атқаратын рөлі өте үлкен. Қазіргі таңда университетімізде 6 факультет жұмыс істейді және де әр факультетте біздің мемлекетімізде қажетті мамандықтар оқытылуда. Бүгінгі таңда біздің университетімізде оқытылатын әр мамандық сұранысқа ие, елдегі өзекті проблемаларды шешуге тікелей қатысы бар мамандықтар екені белгілі. Елбасымыздың дипломмен ауылға бағдарламасының аясында университетімізде бірнеше факультет жұмыс істейді. Бұл бағдарлама университет түлектерін жұмыспен қамтып қана қоймай, олардың өзінің болашақтарын айқындауға және де мамандықтарын жетілдіруге тікелей жол ашып отыр. Және де Тілектес Исабайұлы, сіздің бағана айтып өткендей ауыл алтын тамырым атты мақалаңызда қозғалған өзекті мәселелер дипломмен ауылға бағдарламасына деген осы мамандық иелерінің құлшынысын арттыра түсті. Бұл жас мамандарға берілген жаңа мүмкіндік болып табылып отыр қазіргі таңда. Дипломмен ауылға бағдарламасында түлектерге жүктелер үміт үлкен болып отыр. Және тәуелсіз Қазақстанның жаңа тарихында жастардың ойып тұрып орын алуға тамаша мүмкіндік туған кез қазіргі кезде. Ауыл қайнаған тіршіліктің ортасы, ал сол ауылды көркейту біздің қолымызда, яғни қажетті білімді меңгерген, яғни ауыл шаруашылығы ғылымдарын меңгерген біз жастардың қолында. Тілектес Исабайұлы, біз университеттің белсенді студенттері, ел болашағы жастар, университетіміздің беделін арттыруға және де еліміздің аграрлық секторын дамытуға және де сол еліміздің аграрлық секторына өз үлесімізді қосамыз деп сізге уәде береміз. Назарларыңызға рахмет.